Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Мен шұғыл түрде эфирге шығып отырмын. Өйткені өте ашулымын. Себеп аманаттың мүшесі, осы мәжіліс депутаты Ринат Зайытовтың сөзінде тұрмауы. Яғни мені екі күннен бері әуре қылды. Өздеріңіз білесіздер, сейсенбі күні мен сенатор Нұртөре Жүсіпті және мәжіліс депутаты Ринат Зайытовты, Аманат партиясының мүшесі, екеуі де сол партияның мүшелері, екі палатаның депутаттарын тікелей эфирде дебатқа шақырдым, пікірталасқа. Яғни ол екеуі АЭС-ті, яғни атом электр станциясының салынуын насихаттап жүргендіктен мен оларды тікелей эфирге шығып пікірталастырайық дедім. Басқа өздерінің жағымпаздықтарың туралы, ұстанымдарыңды сатқандықтарың туралы ләм-мим демеймін, тек қана АЭС тақырыбында сөйлесеміз деп уәде бердім. Өйткені бұл екеуі ел-елді аралап, жаппай осы АЭС-ті насихаттап жүр. Болмайтын сөздерді айтып жүр. Өтірік айтып жүр. Енді соған байланысты мен оларды тікелей эфирге шақырып едім. Ринат Зайытов хабарласқан. Ол бәрі, менде запись бәрі тұр. Керек болса оны жариялаймын. Әрине, қазір оны жарияламаймын. Егер ол жоққа шығарып жататын болса, Абзалдың айтқаны өтірік дейтін болса, мен бәрін шығарам. Бірақ ол хабарласты. Сөйтіп екеуміз келістік. кез келген алаңға шығамыз дедік. Сөйтіп Политон деген мынау бейтарап, мынау Қазақстандағы Политон пікірсайыс клубы бар. Бұрыннан Нұрболат Масановтың кезінде ашылған. Одан кейін ол жаңғыртылды. Сол Политонға шығайық дедім. Сөйтіп келістік. Бейтарап, өйткені былай да емес, былай да емес. Сөйтіп ол сейсенбі күні сәрсенбі дедік, яғни келесі күн деп. Бірақ кеше Политонның қызметкері оған хабарласқан кезде Ринат Зайытов маған да жазды, оған айтқан таңертең планерка, түсіндік, жарайды, жұмыс. Кешке түсте 14:30 бен 15:00-дің арасында ғана уақытым бар деді. Енді жарты сағат уақытта не айтып үлгеруге болады, жарты сағат деген. Ең болмағанда 1 сағат немесе 45 минуттай бір уақыт керек ойын жеткізу үшін. Сөйтіп айтқан кезде одан кейін ол сағат 7-ге қойды, кешкі 7-ге. Яғни бүгін кешкі 7-де болу керек еді. Сейсенбі күні. Бейсенбі, бүгін бейсенбі ғой. Бейсенбі күні сағат кешкі 7-де 19:00-де болуы керек еді. Бірақ бүгін таңертең хабарласып Политонның қызметкеріне 7-де емес, яғни 19:00-де емес, 21:00-де, кешкі сағат 9-да жасайық депті. Оған да келістім мен. Онда неше рет кеше болу керек еді, одан кейін 7-де болу керек еді, одан кейін 9-да болу керек еді. 3 рет секірді. Үндеген жоқпын. Әлеуметтік жерге де жазған жоқпын, эфирге де шыққан жоқпын. Байбалам салғандай болмайын деп. Бірақ ренжідім, өйткені уақытпен секірте бергеннен кейін. Сонда да бүгін 9-ды күтіп отырғам. Енді қазір ғана маған хабар келді. Ринат Зайытов бүгін 9-да қол босамайды. Бүгін тағы да кейінге, білмеймін, кейінге қалды емес, атмена айтқан. Ертең де басқа бір уақытын айтпаған. Бүгін қол босамайды деген бітті сонымен. Сонда 4 рет міне Ринат Зайытов сөзінен секіріп тұр. Енді бәріміз білеміз, Ринат Зайытов сөзінен секіргіш. Тәпішкесінен неше рет секірді. Ол 2019 жылы Қосановты қолдады. Қосановты қолдаған кезде, сол кезде жаппай адамдар бойкот жариялап жатқан оппозициядағы Қосановты білетіндер, Арысбек Сәрсенбай ағаларымыздан бастап. Сол кезде Ринат Зайытов барын салып, өршеленіп тұрып осы Қосановты қос қолдап қолдады, насихат жүргізді. Ержан Тұрғынбай, Франция, Италияда отырған, екеуі дебатқа шығып, Ержан да оған айтқан, қолдама деп. Бірақ ол қойған жоқ. Одан бөлек 2019 жылы мен Астана қаласында тұратынмын, ол кезде Астанада ұлттық құрылтай өтті. Құрылтайға Ринат Зайытов шақыртылмай барып, Қосановқа дауыс беруге үндеп жатқан кезде оны халық қуып жіберді сол жерден. Бірақ мынау халық осылай дебатыр деп ол ойланған жоқ. Ол одан ары қарай Қосановты қолдады, насихаттады. Кейіннен Қосанов сценарийінің сыры ашылған кезде мен білмей қалдым деп басын алып қашты. Сөйтіп алаңға шығып партия құрамын деп екіленіп сөйледі, бірақ партия құрған жоқ. Одан кейін сол полиция департаментінің ішінде 2 сағат отырып басқаша сөйлеп шықты. Оның артынан іздеп барған жігіттер сол кезде собор жасағынан таяқ жеді. Ол ана Мақсат Толықбайлармен бірге отырып, сол уақытта полициядан шығып алып, мәз-мейрам болып шай ішіп отырды. Одан кейін ол Аманат партиясына кірді. Алатауға кірген айтпай-ақ қойдың, Алатау театрын басқарған акиматпен ауыз жаласып. Жарайды, өзінің саласы, оған ештеңе деген жоқпын сол кезде. Аманат партиясына кірген кезде ештеңе деген жоқпын. Жарайды, партияға кірді, ішін өзгертем деді. Өзгертемайтындар білдім, бірақ ештеңе деген жоқпын, сынаған жоқпын. Бірақ парламентке барып, жаңаөзендіктер барып, алаңға сол Астанаға барған кезде мәселе кабинетте шешіледі, алаңда шешілмейді деп былжырады. Сөйтіп шайып кетті бұл. Қаншама рет тәпішкесінен секірді. Енді бүгін менімен дебаттың өзінде ер азамат қой, Ринат Зайытов айтатын, Ринат, ер азаматсың. 1 емес, 2 емес, 3 емес, 4 рет секірдің. Ертең референдум. Шықпайтын болсаң шықпайын деп айтуым керек еді. Менің де уақытымды алдың.
Мен де ерігіп жүрген жоқ. Мен сен сияқты депутат болып, айына миллион жалақыны алып, жанымда көмекшім, астымда қызметтік көлігім, басымда қызметтік пәтерім жоқ. Мен пәтер жалдап жүрген адаммын. Таң атпай 5 рет таксиге шығам. Мынау қазір ғана азаматтар қамап жатыр неше күннен бері. Олардың адвокатымен хабарласам, ақпарат таратам, адвокат не айтты, прокурор не айтты, полиция не айтты, бейтарап ақпаратты халыққа жеткізумен айналысып жүрмін. Дәл қазіргі уақытта мен қазір осы эфир жазып отқан кезде Гүлжахан Бәйтқызы деген 68 жасар анамызды Алатау аудандық полиция басқармасына дәл қазір хабарласты, Алатау аудандық прокуратурасына апарған. АЕС-ке қарсы кісі. Сен АЕС-ті қолдап жүрсің, ол кісі қарсы. Қарсыларды қамап жатыр. Маған да айыппұл салды 55 мың сауалнама жүргізгенім үшін. Орталық сайлау комиссиясы әлі ешкімге тәуелсіз бір ұйымға сауалнама жүргізуге рұқсат берген жоқ. Тек қана өзіне тиесілі институттар жариялап, ойбай 60% қолдап жатыр, 70% қолдап жатыр деген әңгімелерді айтып жүр. Сен егер мықты болсаң, айтпайсың, бәрімізге тең мүмкіндік берсін. Біз насихаттаймыз ба? Онда қарсы жатқандарға да телевидениеге шықсын. Ең болмаса телевидениеге шықпаса, олардың айтуына мүмкіндік берілсін. Құдаламаңдар, ұстамаңдар, қамамаңдар, айыппұл салмаңдар деп депутат ретінде неге айтпайсың? Міне, биліктің, міне, мен айтқам, Ринат Зайытовқа бетін айтайын енді. Осыны көреді ғой міндетті түрде. Сен су айтсың. Сен мені алдадың. Уақытымды жедің. Ерігіп жүрген ешкім жоқ. Сенің жағдайыңа қарап мен ол әрге жариялаған жоқпын. Ойбайын, бүгін емес кеше ертеңге қалды, жетіге қалды, тозға қалды деп айтқан жоқпын. Әдейі күттім жарайды деп. Енді келесінде ана соңына келгенде, міне, ел күтіп отыр. Референдумға дейін жасауымыз керек еді осыны. Референдумда халық біздің пікірімізге қарап, кімнің уәжі өтімді болды, кімнің сөзі дұрыс болды. Соған байланысты халықтың көңілі өзгеретін еді. Білмей жүргендер мысал үшін. Сенің сөзің өтімді болса, сені қолдайды. Менікі болса, мені қолдайтын еді. Не сұмдық енді мынау? Мен сондықтан айтарым, Ринат, егер қорықсаң, жаныңа Мақсат Толықбайды ертіп шық. Нартай Аралбайұлын ертіп шық. Кім бар тағы? Сәбилянов бар, кім бар? Нұротан, бұрынғы Нұротан ғой, қазіргі Аманат. Кез келгенмен шығайық. Да, мен бір өзім шығайын, екі-үшеуің шығыңдар. Отырайық. Бұл жерде өлетін бір бас жарып көз шығатын ештеңе жоқ. Қорқатын ештеңе жоқ. Өздеріміз айтамыз. Бұл тарихи мәселе. Ұрпақтың мәселесі қазір таразының басында тұр. Сондықтан мен айтатыным. Аманаттан Қошановтың өзі спикер шыға ма, Елнұр Бейсенбаев шыға ма? Қайсысы шығады? Шықсын. Өйткені сендер насихаттап жүрсіңдер, мен қарсымын. Пікірімізді халық көрсін. Ашық тікелей эфирде. Не сұмдық мынау? Ер азамат 2 рет сөйлемейді. Сен 20 рет сөйледің осы уақытқа дейін. Жалпы алғанда. Сондықтан менің ардақты ағайын. Жағдай осындай енді. Ешкім ерігіп жүрген жоқ. Мен жанығып қазір Гүл апайға барып ақпарат таратуым керекпін, анда бару керекпін, мында бару керекпін, отбасым бар басқа деген сияқты. Ринат сияқты шалықтасып мемлекеттің ақшасына жүрген адам емеспін. Маңдай термен, табан ақымен тағып жүрмін. Сондықтан ардақты ағайын, эфирге пікір жазыңыздар, не ойлайсыздар? Маған кеше ғана адамдар айтып жүреді, көресің, Ринат шықпайды сенімен деп. Мен енді Ринатқа сенгем, енді еркек қой, сөз берді, запистер тұр, басын алып қашпайтын шығар деп. Шынымен солай болып шықты, рас болып шықты. Тайқып кетті. Міне біздің халық қалаулыларымыздың түрі. Халықтың қалауымен бармағаннан кейін өстейді бұлар. Пікір жазыңыздар, таратыңыздар. Сіздермен бірге болған абзал достар, келесіде жүздескенше. Мен егер қайтадан Ринат айтып хабарласып шығам дейтін болса, шығам. Басқасымен де шығам. Рахмет.